орында болуы тиіс мемлекеттік қызметкерлер бүгін сынақ алаңында. 50 қызметкер видео қондырғымен жабдықталған су жаңа тестілеу кабинетінде отыр. Департамент басқарма басшыларынан бастап, әкімдік пен мемлекеттік құрылымдардың қызметкерлері жеке қабілеттерін тексеретін сауалдарға жауап беруде. Бұл сынақтың барысын Астанадағы орталық аппараттың өкілдері қадағалап отыр. Қызметкердің тиімділігі, халыққа қызмет ететіндігі, оның үстінен ашықтығы. Ал нақты қабілеттерді айтатын болатын болсақ, тест арқылы бұл жерде 9 қабілетті айқындайды. Жай айтып кеттім ба, бір сағатты береді, 190 минутқа деп. Оның ішінде басшылығы, мысалға, тұтыншыға бағдарлану, тұтыншыны хабарландыру, ынтымақтастығы дегенде басқа да қасиеттер. Түрлі салада жұмыс істеп жүрген мемлекеттік қызметкерлерге 190 сұраққа жауап беру үшін бір сағат уақыт берілді. Айта кетерлігі, тест сынағының шарттары жеңілдеу, нағыз сынақ қаңтар айында басталады. Үш кезеңнен тұратын аттестацияның бірінші сатысында бағалау парағына қызметкердің еңбек өтілі, марапаттармен жұмыс барысында жіберген кемшіліктер туралы мәлімет жинақталады. Ал бүгінгі екінші кезеңде шенеуніктің басқару қабілеті, ұжымда өзін-өзін ұстауы сынға түсіп. Одан кейін әңгімелеу сатысы. Соңғы кезеңде арнайы комиссия осынау сынақ кезеңдерін қорытып, өз шешімін шығарады. Бұның болғаны жақсы, себебі арамызда қандай азаматтардың мемлекеттік қызметті атқарып жүргенін білуіміз керек халыққа. Сол үшін де бұл керек қой деп ойлаймын. Сынақ тапсыруға келгендердің арасында облыстық мемлекеттік сәулет және құрылыс басқармасының басшысы да бар. Салада айтарлықтай тәжірибесі бар. Ең бастысы өз-өзіне сенімді. Құттыбек Жамашев еш саспайды. Тестілеу барысын психолог мамандарда қалт жібермей қадағалап отыр. Осыған дейін де бірнеше сынақтардан өткен шенеуніктерге тартылған сұрақтар бұл жолы жан-жақты қамтылып отыр. Сондықтан тыңғылықты дайындық қажет дейді. Стресстің негативті да, позитивті да жақтар бар. Сондықтан адам жинақталып, ойын жинақтап, даярланып келетін болса, бұл жүйелі аттестациядан да дұрыс өтіп кетуі қажет енді. Жылдың ортасына дейін Б корпусындағылардың барлығы да аттестациядан өтуі тиіс. Бұл елбасының тапсырмасы. Тестілеу нәтижелері шенеуніктердің заңнамаларда жете білуіне, жеке қабілеттерін анықтауға бағытталған. Бұл сындар қызметкердің мансабына да әсер етеді. Комиссия шешіміне сәйкес шенеуніктің қызметі де көтерілуі мүмкін. Ал теріс қорытындылар қызметкердің жұмыстан қуылуына себеп болмақ. Мақпал Арыспаева, Елдар Жүнісқанов, Роман Пірімқұлов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.